Армысыздар, құрметті ағайын. Көптен шыққан жоқпын мен, себебі әңгімемнің көбі қазір көрші мемлекеттің тілінде болып жатыр. Себебі көп мағлұматтар көбірек адамға жетсін деп, өйткені мені қоршаған ортамда өкінішке орай көбі басқа тілді, бөтен тілді адамдар. Ұлты қазақ болса да тілі басқа, бөтен. Сондықтан соларды қамту үшін мен көбінде сол бөтен тілде сөйлеп видеоларын шығарып жатырмын басқа каналда. Сол себептен өзімізге көп қол тимей жатыр. Кешірім сұраймын, бірақ дегенмен жалғастыра берейік. Бүгін сол бір реті келіп тұр. Тағы бір сол әңгіменің төркіні мынау жұрт не айтады, жұрт не ойлайды деген төркіннен басталады сөзден. Сол бізді құртатын. Жалғыз қазақты емес ол құртатын, ол жалпы барлық адамдарды құртатын осы. Ол система. Система деген ол адамдар емес, бірнеше адам жиналып алып осылай істеткізетін. Жалпы бұл бізді адамзатты орап алған, матап алған, байлап алған сондай бір күш. Ол күшті сол система деп айтуға болады, немесе матрица деп айтуға болады. Сода біз кіші туғанымыздан бізді сол матрицаға тыққыштайды ересек адамдар. Содан біз сол матрицадан шыға алмаймыз, сол системадан. Соның бір көрінісі сол жұрт не айтады, жұрт не ойлайды. Сол себептен біздің іс-қимылдарының бәрі соған орай, соған байланысты. Ол дегеніміз біздің жеке өз басымыздың өмірімізден айырылып қалуымыз, жеке басы өмірімізден айырылып қалуымызға тікелей себепкер. Біз бүкіл әрбір реакциямыз, әрбір іс-қимылымыз осы системаға байланысты қабылдаймыз. Әрбір ой-өрісімізді, шешімдерімізді осы системаға байланысты қабылдаймыз. Сондықтан біз осы тығырықтан шыға алмаймыз. Өмір бойы осы системаның ішінде омақасып өтеміз, аунап, соның ішінде. Теріс мағынада аунап, аунап, қуанып жүретін кез болады. Анда біз аунап, теріс мағынада шыға алмай, аяққа тұра алмай, омақасып, құлап, сүрініп сөйтіп жүретін мағынада айтылып отыр қазір. Бұл системада сондай мағынада. Системадан шыға алмайсың. Және көп адамдар шығуға мүдделі де емес. Себебі системада болғанда сен жеке өзің шешімдеріңді қабылдамайсың көп жағдайда. Система саған бәрін өзі ойлап, не істеу керек екеніңді, қалай жүру керек, бәрін сен үшін система ойлап қояды. Система шешім қабылдайды, сен тек соған көніп жүре беруің керек. Соның ырқымен, соның жолымен, соның саған арнаған жолымен жүруің керек болды. Мысалға, мектепті бітіру керек, міндетті түрде жақсы бағалар алу керек. Оның бәрі системаның бергені саған. Жақсы оқу керек, жақсы мамандық алу керек, мүмкіндігінше басқа мемлекетте оқу керек, және мемлекеттінде әр түрі бар. Мынандай мемлекетте оққан ол жақсырақ, мынандай мемлекеттерде оқыған ол кішкене төменірек деген сияқты. Той жасағанда міндетті түрде бірнеше 100 адам шақырып жасау керек, міндетті түрде әртістер шақыру керек. Неғұрлым ол белгілі әртіс, соғұрлым ол саған сені көтереді. Неғұрлым көп тамақ қоясың. Тіпті кісі қайтқанда да той болып кетеді, тек арағы жоқ, тойдан айырмашылығы. Басқасын бәрі сол той сияқты болып кетті ғой. Тіпті кісі қайтқанда да сол
қайтқан кезде ғана басына мазар қою да бір төрт құлағын көтере салу емес, кәдімгі бірімен бірі жарысу болып кетті. Ол негізі бұрыннан да бар ғой, бірақ қазір енді еселеніп кеткендей бір көрініс бар. Bir шетінен ол ақпараттың қолжетімдігінен де болуы мүмкін. Себебі теледидар, интернеттен қарап, сен дүние жүзінің қай бұрышында не болып жатқанын біліп отырасың. Сондықтан да болар ақпараттың еркін жетуінен де. Бірақ дегенмен сол бізде қазір сол системаға байланысты қимыл қатты көрініп тұр қазір адамзатта. Соңына той-домалақ, өлім-жітімнің бәрінде сол кездегі адамның қимылдарының, іс-қимылының бәрі сол системаға байланысты. Біздің ауруларымыз да сол системаға байланысты туындайды, және сол ауруға байланысты медициналық мекемелерге барып, сол жерден ем іздеу, дәрі-дәрмек іздеу, бәрі сол жарнамадан, фармацевтикалық корпорациялардың арбауында жүресіңдер адамдар. Медициналық корпорациялардың, тағам корпорацияларының, не ішіп, не қоямның бәрі сол тағам корпорацияларының шығаратыны. Сол системадан сен шыға алмайсың. Міне осылай жеу керек, осын жеу керек деген сияқты. Осын жемесең, сен онда елден артта қалдың. Осыны кимесең, сен елден артта қалдың. Сен ел қатарлы, алдын қатарлы болғысы, осыны ішуің керек, осыны жеуің керек, осыны қабылдауың керек, осындай болуың керек, осыны киюің керек, осылай жүруің керек. Осының бәрі система, матрица. Сол матрицадан шыға алмайсың. Бүкіл қарызданасың ба, тағы бірдеме істейсің, бірақ әйтеуір соған сәйкес болуың керек. Сонымен өміріңді өткізесің. Айналдырып келгенде артқа қарасаң, өмірдің аяғында дымға істемепсің, дымға жетпепсің. Тек бақталастықпен, осылай елмен жарысумен өткізіпсің. Бірақ кеш. Сондықтан біздің бірінші мақсатымыз осы матрицадан шығу, өзің жолыңды табу, өзің жолыңмен жүру. Өз жолыңды, өз сапарыңды табу. Өз жолыңмен жүргенде ғана сен матрицадан шыға аласың. Сонда сен матрицаның берген іс-қимылын жасамайсың. Өзіңнің жеке қабылдаған шешіміңе байланысты іс-қимылдайсың, іс-қимылдар жасайсың. Бірақ ол үшін үлкен батылдық керек. Өйткені сен өйтіп бұзып жарып, жалғыз өзің шыққанда сен жалғыз тұрасың, бүкіл адамдарға қарсы, елге қарсы, былайша айтқанда. Бәрі саған қарайды, бәрі саған сап-саған шұқшитып, біреулер түсінбестікпен қарайды, біреулер келемештеп қарайды, біреулер айыптап қарайды, біреулер аяп қарайды. Бірақ бәрі сол көздеріңізге елестетсеңіздер, сен жалғыз тұрасың, ар жағында үлкен тобыр тұрады. Саған қарап, соған батылдық керек. Шыға білу үшін осы системадан. Үлкен батылдық керек, және үлкен бір алдыңа қойған бір мақсатың болу керек. Мақсат деп көп айтқым келмейді қазір. Бір ниетің болу керек, осындай жолмен жүрем деген. Сол дұрыс шығар. Сонда сен күш табасың осы системадан шығуға. Оған неғұрлым сен системаның іс-қимылдарын аз жасайсың, соғұрлым сенде күш көбейе береді. Өйткені система бүкіл күшінің бәрін, күш-жігердің бәрін система жалмап жеп қояды. Сол арқылы ол күш алады. Сен мысалға әрбір ашуланғаның, кейігенің, ренжігенің, қызғанғаның, қорыққаның, қобалжығаның, уайымдағаның, қатты қуанғаның, кәдімгі есін танып, ол да сенің энергияң жейді. Сол энергияны система қолданады өзін өсіру үшін. Неғұрлым сен көп эмоция шығарып, сол әсіресе мына теріс эмоциялар шығарып, соны неғұрлым жиі осыны қолданасыз, соғұрлым система күшейе түседі.
сен күшің азая береді. Соны да бір себеп адамның ұзақ өмір сүрмейтініне. Мен алдынан айтып жүрмін, негізінде адам жаратылысында бірнеше жүз жылға жететін ресурс беріледі адамға, өмірлік энергия беріледі. Бірнеше жүз жыл, 1000 жылға дейінгі жететін өмірлік энергия беріледі. Бірақ адамдар сол системада болғандықтан, соның дегенмен өмір сүргендіктен бірнеше ондаған жылда оның бәрін құртып жібереді. 80 жыл, 80 жас өмірді көп санайды. 90 жас тіпті масқара көп. 100 деген тіпті адам айтқысыз. Шындығында ол баланың өмірі. Шындығында кем дегенде 120-150 жыл өмір сүретін деген мүмкіншілік бар қазір. Бірақ ол үшін системадан шығу керек. Ол үшін өзіңмен өзің болуың керек. Бәрінің істейтін істемеуің керек. Бәрінің істейтіндей іс-қимылдарды жасамау керек. Сонда ғана сен бұл системадан шыға бастайсың. Бұған әрине көп адам бармайды, тек санаулы адамдар ғана барады. Сондықтан мен ойламаймын, күтпеймін көп адам мені тыңдайды деп. Бірақ тыңдағандар бір ой түйіндейтін шығар деген үміт бар менде. Әркім өзінің жолы бар. Менің өзім жолым бар, сенің өзің жолың бар. Бірақ сол жолды таба білу керек. Ол үшін бірақ системадан шығу керек. Әзірше осы көп айтқаннан ол пайда болмайды, себебі мида ештеңе қалмайды. Қысқа да нұсқа айтуға тырысу керек мүмкіндігінше. Сондықтан осы әзірше осыны игеріп алсаңыздар, соның өзінде уже баста ой туындай бастаса, жүректе бірдеңе қозғала бастаса, соның өзінде бір қадам алға. Ары қарай тағы да біз қозғай береміз. Көп нәрселер бар айтатын. Соны жеңілдеп бөлісіп алатын адамдар алады, алмайтындар алмайды. Әркім өз шешім өзі қабылдайды. Әзірше осы. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.